сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар саябақтың орта тұсында орналасқан кафенің жазғы оқшау бір үстелде екі жігіт сыра ішіп отыр еді қағылегес келген жұқа сары алдындағы кептірілген балықтан шұқылап алғаны болмаса сыраға құлықсыздау тәрізді есесіне екіншісі біраз сілтенгенге ұқсайды қара торы жүзі қошқылданып бітік көзі бұрынғыдан бетер жұмыла түскен Ашшы балықтың құйрығын рахаттана сорғыштап бакалына әлсін әлсін графинен үстемелеп қиып қояды алсаңшы асан үшпей отырсың ғой жүрмейді ауылда жүріп сыраны жатырқап қалғанмын ба қайда? ауылдарыңда сыра жоқ па немене жоқ болатын қазір көбейді ғой шетелдікі дейсің бе өзіміздікі керек пе бөтелкеге бөшкеге құйылған түрлеріме ме әйтеуір толып жатыр капитализм ауылға да келіп жетті десеңші айтасың ау сен де не қылған капитализм бұл онанда бір жүйе болса керек еді ал бізде азды көпті тиын тебені бар адам сауда жасайды қалғандары солардан қарыз алады оны қалай қайтарады сосын өйтіп бүйтіп қайтарады да біздің де екі сиырымыздың бірі осындай қарыздың өтеуіне кетті асан бақалынан бір ұттап қойды өткен күзде үлкен ұлды сүндетке біз. содан той жасаймыз деп шашылып ақыр аяғында артымызды ашып ала жаздадық Бітік көз қарқылдап күліп алды қайран қазағымай, той тойқұмарлықты қашан қояр екенсің қоймаппыз да сірә иә yeah, ел бар жұрт бар сөз қылады дейсің асан жолдасының бұл сөзін жақтырмағандай кіртие қалды да темекі тұтатты содан кейін әңгімені басқа арнаға аударғысы келіп бірақ қапелімде аузына сөз түспей шегіп отырған шылымына тиісті ауылда арзан сигаретке үйреніп қалған адамға мынаның түгі әсері жоқ екен оны шегейін десем ыңғайсыз сияқты ыңғайсыз онанда ауылға барған соң шегерсің өзі де солай жөнденбеу сигарет шекпейсің бе деп кеше сәкен ескерткен еді бір жағынан әркім өзіне ұнағанын шегеді ұнағанын ба қалтасы көтергенін бе тәуір сигарет шеккенімді кім жек көрсін асан өзінің қымбат сигарет шегуге шамасы жетпей жүрегіне наздалды да әлде де басқа бір себеп бар ма әйтеуір қабағы түсіп кетті серігінің ойында ештеңе жоқ жайбарақат сырасын сіміре түсуде Раушанда мектептеме? мектепте ме иә бірақ былтырдан бері екінші мен үйде отыр сен ерлеп тұрсың айтеуір. өзің ше хамит үйленетін ойың жоқ па көз тағы да рахаттана күліп қалды қайда асығамыз жаспыз ғой әлі кандидаттар бар шығар болмағанда аны қайсысына жіп тағарымды білмей жүрмін Хамид есіне әлдене тікеліп отырып асанға сұраулы жүзбен қарады кешке қыздарға барайық саған да біреуін тауып берейін ауға қайтқанша алданыш болсын асан езуін тартып басын шайқады серілігін қалмаптау жоқ рахмет кешке қайтамын ауылға хамит аңқарылып қалды жыласам ба жыламасам ба деп екі ойлы болып отырған баладай бітік көздері жыпылықтап кетті манадан бері мейірі қана сімірген сыра жағдайы деген бе маңдайы шып шып етіп терлей бастапты қой ей кеше ғана келген жоқсың ба екі үш күн болып шамалы демалып қайт курстас қыз жігіттермен кездесейік олардың біразы осында жүр сені көрсе бәрі қуанып қалады ал жолықпай кеткеніңді естісе тағы жеде. айтпай ақ қой оларға сенен естімесе қайдан біледі менің келгенімді енді жиі келіп тұратын болдым ғой жолығармыз әлі хамит даяшыны шақыртып тағы бір графин сыр айтқандай айгүл де осында ма хамит тыжыранып қолын сілтеді әй қойшы соны жүрген шығар не болды хабарласпайсыңдар ма ешкім хабарласпайды онымен не онысы несі не әлде бірдеңе бүлдіріп қойды ма қайтесің оны одан да өздерің қалайсыңдар соны айтшы ауылда ішіп жемдік бірдеңкелерің бар ма? ұсақ жандық сиыр ғой раушан алуға үйренген болар ендігі е қазақтың қызы емес пе басында қалада туып өстім деп бәселенгендей болған еді онысы жай еркелік екен қазір үйдің бүкіл шаруасын жалғыз өзі шырқ үйреді. ха айран үйітіп құрт қайнатады дейсің ғой бәрін істейді әуелі шешем екеуі тіл табыса алмай жүрді қауіптеніп едім қазір шешем немересінен бұрын келінін айналып толғанып жүр ай раушанай сендер үйленгеннен кейін екеуміз бір ет өлмесі мас болып ішіп ертесіне басымыз ауырып жатқанда сендерге сиырдың қымысына келдім деп мәз болатыны есіме түссе әлі күлкім келеді қайдан білсін ол қаптама қағазында солай деп жазулы тұрғасын дегенмен сол жолы әлгі қымыздың арқасында жанымыз қалды кейін сол сиырдың қымызын шығармайтын болды ғой деймін сөрелерден жоғалды Естері кірген шығар әйтпесе елден Болған да шығар бірақ оны тыңдау үшін де құлақ керек кафеге бір түндеп адамдар жинала бастады мінезінің жайдарылығы күлім қаққан көзінен ақ байқалып тұрған даяшы қыз кекіл шасы желбіреп зыр жүгіріп жүр бұлардың жанынан өткенде жылы ұшырай жымиып қояды айгүлге не болды дейсің жайдан жай ешкімде ат кеспейтін шығар деп сұрады асан тағы да не тыңдағаны не ашуланғаны белгісіз тікірее бір қарады да түйеден түскендей дүңк еткізді бұзылып кетті ол қазір сәкен ағайдың қол жаулығы. асанның аузы аңқиып ашылды да қалды досынан мұндай сізді күтпесе керек басқа біреу болса бір сәрі айгүлді кенет түсіп бұзылып сала берді жүзі сырланып, танауы делдеіп қабағы түйіліп шыға келді от тапсың деді хамитқа түйіле қарап айгүл ондай қыз емес Жолдастың кіделіне қалғанын хамит қаперінде де алған жоқ балықтың сүйегін кемірген жай жайбарақат отыра берді сенбесең қой менің білетінім осы мүмкін емес деді асан демігін баса алмай сен басқа оймен айтып отырған шығарсың қандай ойым болуы мүмкін оған ешқашан көңілім ауған емес мен үшін ол жай ғана курстас қыздардың бірі ендеше неге сонша шиілігесің шиіліккен ештеңем жоқ сен сұрадың мен білгенімді айттым асан сабасына түсіп терең бір күрсініп қойды елдің бәрі осылай деме, қайдан шықты бұл әңгіме қайдан шықса да осылай Хамид сырасын сораптап қойып жолдасына барлай қарады жай сұрадың ба бес жыл бірге оқығанда аузыңнан айгүл туралы бір ауыз сөз шықпап еді енді келіп қадалдың да қалдың ғой өзің раушанмен ажырасып келгеннен саумысың қой шәрі қайдағын айтпай қойдым сонымен кандидатыңның тақырыбын бекіттің енді не істейсің. осында келесің бе әлде ауылда жүріп жаймен жаза бересің бе әзірше ауылда қалатын шығармыз келіп тұрамын сәкен ағай аспиранттар жатақханасынан бір бөлме алуыңа көмектесем деген бөлме алып жатсақ келіп қалуымыз да мүмкін сәкен ағай айтса істейді ғой оған сенуге болады керек десең сені бір жылдың ішінде кандидат екі жылда доктор қылып шығарады ол жетекшіңнің мықты болғаны дұрыс әрине бірақ маған біреудің көмегі қажет емес өзім ақ қорғаймын шамамыз жетсе кейін докторлықты да көрерміз шамданып қалдың ба сенің кабинетіңе күмән келтірмеймін ғой бұл жерде сәкен ағайдың беделі мықты екенін айтып отырмын айгүл екеуіңнің арасы жақын дейсің бе сен де қоймайды екенсің осыншама қазымыр боламысың жарайды айтайын былтыр университетті бітіргенімізге бес жыл толғанын тойлаған болатынбыз біраз адам жиналған сендер бірақ келмедіңдер келуге жағдай болды ма раушанның аяғы ауыр ұлды сүндетке отырғызамыз деп шабылып жүрген кез ғой міне сондай естігенмін айгүлдің жайын анық кім айтқаны есімде жоқ бәріміз қызумыз әйтеуір оны жоқтаған ешкім болмады сонда тіптен қыздар жағы сәкен ағайдың баласы бар екен оны ауылдағы әке шешесіне апарып тастапты деп соқты солай де солай сондықтан оған бола бала шаға бүлінбей қой кімнің жоғын жоқтайтын жаман қазір керек десең талай қыз тамағын жүзікшелікпен тауып жүрген жоқ па олар қайдан шықты дейсің жақсы қыз ғой айгүл жаман атқа қиянат адам емес қайтесің енді заман азды қоғам бұзылды деген осы. сен екеуміз түзе алмаймыз оны кім түзейді сонда қайдан білейін кім түзейтінін құдайдың өзі түземесе адамның қолынан келетін шаруа емес жарайды бұл жарайды қояйықшы бұл әңгімені сендерде бір жұмысым бар еді айта бер кейін айтармын деп едім бүгін қайтатыныңды кім білген кеше телефон соққаныңда құдай көктен тілегенімді жерден бергендей деп қуанып қалдым айтсаңшы енді жай сөздің сырақсы дағы да менде қандай құдайшылшық дейсің сон айтам ау жарайды әңгімеңе көш көшсем менікі сол баяғы тірлік қой бес жыл бойы реферат курс жұмыс түген деп қайта жазып беретін едің тағы да соған қолқа салғым келіп тұр асан мұрс етіп күліп жіберді Я, жазу сызу десе хамиттің аза бойы қаза тұтатын филологияны таңдағанымда бұл мамандықтың сөзі көп жазуы аз болатындықтан деп жиі айтатынмын және онысы әзілден көрші шындыққа жақынырақ тәрізді көрінетін өзін өзі төбесінен тоқпақтап жүріп жазып шыққан дүниелерді қояр да қоймай жүріп асанға қаратып алушы еді енді қандай жұмыс жүктемексің кандидаттық қорғаудан саусың ба өзің тап бастың тура түстің қойшы шей шын айтып отырсың ба шыным болмағанда бүйтіп әзілдемейтінімді білесің ғой асан көзін сығырайтып хамитке тесіле қалыпты сенер сенбесін білмей отырған дәрізді, Шегінің қырындасына дейін білемін деп жүрген досының бұл сөзіне айран асыр қалған түрі бар сонда қалай мен жазып беремін сен қорғайсың солай ма жоға өзің мені мүлдем саңылаусыз деп жүрген жоқсың ба шоршып түстің ғой жазулы тұр тек үстінен бір қарап шығуың керек қарағанда жетекшің не айтты айтқандай кім еді жетекшің аула апай ол кісі бәрі дұрыс деп отыр дегенмен бір шикілік бар тәрізді көрінеді де тұрады студент кезімде талай көмектесіп едің ғой әбден саған сеніп кеткен бе басым өзіңді еске алмаған күнім жоқ шығар бірнеше рет түсіме де кірдің дегенмен құдай бар екен жетекшің дұрыс десе одан артық не керек өзіңде көзі қарықты жігітсің бұра тартқан жерің болса байқар едің ғой алуа апай тым жұмсақ адам емес пе кемшіліктерді көрсе де көңіліме қарап айтпай жүрме деп күдіктенемін ғой өзің болсаң соқырға таяқ ұстатқандай етіп шекесінен шертіп шертіп көрсетіп берер едің сосын оған тағы ренжисің қашан ренжіп едім сенің тік мінезділігің маған пайдасы болмаса зияны тиген емес диплом алғанымда сенің арқаң дегенің есіңде ме есімде осыдан дипломға қолымды бір жеткізсем көргенім университет болмасын деп қарғығаның да есімде екеуі қарқылдап тұрып күліп алды зәулім зәулім теректердің жапырағын сыбдырлата ескен майда самал ептеп қайтайып келеді аспаның батыс жақ етегі буалдыр тартып мұнарта бастады бұлар әңгімелесіп отырып байқамаған екен кафеге адам толып қалыпты біреулер қыза бастаған өздерін еркінірек ұстап жарқылдап сөйлейді әр жерден көңілді күлкі естіледі бұлардың үстелінің жанына жас шамасы елуді еңсеріп тастаған буралы мұртты ірі кісі жақындады әй балалар мына орындықтарың бос па отыруға бола ма бұлар үлкен кісінің алдынан қабалтықтап бос ағасы отырыңыз келіңіз келіңіз Бұрыл мұрт бұлар ұсынған орындыққа жайғасып отырды да даяшы қызға бір шиша сыра алғызды пиджагының қалтасынан темекісін шығарып үстелге қойды еңгезерге тұлғасына алақандай көзімен қоңқиған мұрны жарасып ақ бос үстел жоқ екен әйтпесе сендерді мазаламай қойғанда болатын еді оқасы жоқ ағасы еш қысымай отыра беріңіз осы жердің балаларысыңдар ма әлде ауылдан келіп пе түбіміз ауыл ғой ағай бірақ қазір осында тұрамыз е бопты қарағым ауыл баласы үлкенді сыйлағыш келеді өздеріңе ырза болған соң сұрап жатқаным ғой мен ауылдан келдім ағасы мына жолдасым екеуміз осында бірге оқығанбыз кездеспегенімізге он жыл болып қалыпты е дұрыс екен мен де біреумен кездескелі келгенмін кіші ұлым осы қалада бұлтыр әскерге алып кетті соны сылтауратып келіп қалдық Бәрі бір жол түскен екен баяғыда бірге оқыған қыз бар еді соны тауып алдым қыз деймін ау ол да қазір немере сүйіп отырған шығар кезінде маған ренжіп оқуды тастап кеткен сол жылы кеуге тиіп алып еді оған да міне осы күзде 35 жыл болды содан бері жолыққан жоқсыздар ма қайдан оқуды бітіріп ауылға қайтар кезде іздестіргенмін атпай қойды ғой кейін сырттай хабарын біліп жүрдім бір екі рет қалаға келгенде таппай кеткенмін осы жолы сәті түсіп тілдестім ғой ақыры осынша жыл ұмытпай жүргеніңізге қарағанда кезінде құлай сүйгенсіз ау ағасы е кім білген оны жастық шақта не болмады дейсің талайды сүйіп талайды жылаттық қой кезінде қайсы бірі есте қалып жатыр бірақ осы қызды ұмыта алмай қойдым әйелім жақсы адам бекер үйлендім деп өкінген жерім болған емес бірақ жыл өткен сайын сол сандуғаш есімді қызды ойлай беретін болдым не пайлесі барын ол да сізді сүйіп пе сүйген есерлікпен қадірін білмедік қой мына кісі емес пе кіре бәдене келген ақсары бәйбіше бұларға байыппен қарап тұр екен хамит та жіті көзбен таппасып таныған болып шықты әлгі кісі қабақталап орнынан тұра жүгірді барып қолын алып маңдайынан сүйіп жатыр алдында нығыз отырғанымен әйелді көргенде елпілдеп кетті табиғатынан көңіл ме әлде әйелдің алдында өзін кінәлі сезінді ме әйтеуір апай төз жараспайтын қылық көрсетіп апалаңдап қалды тұрайық хамит әңгімелеріне бөгет болмайық екі ғашық оңаша отырып 35 жылдық мұңын айтып шерін бір тарқатсын ғой сырт көзден кім болса да ыңғайсы данатын шығар отырыңдар балалар отыра беріңдер бізден қысылмаңдар деді әйелді қолынан жетектеп әкеліп отырғызған бурыл мұрт қарсы тұрған орындыққа жайғасты бұл балалар кім болады деп сұрады әйел жүзінен мейірім төгіліп аялы көзін айнала әжім торлап Бұғаға салбырап кеткен мен денесі ширақ қимыл қозғалысы әсем де жеңіл отыз бес жыл бойы ұмытпайтындай ақ бар екен уақытында ажарына сай қылықты да болғаны білініп тұр қазір сырамызды тауысқан соң тұрамыз деді хамит алаңдамай отыра беріңіздер асықпаңдар бізге бола тұрмай ақ қойыңдар жоға апай өзімізде де қайтқалы отырмыз бурыл мұрт бір шиша жеңіл шарап алғызды арақ алдыртайын ба балалар қалрай қалайсыңдар өзім ішуші едім асқазаны құрғыр қазір арақ тұрмақ анау мынау тамақты да жоқ ағас рахмет ондайды мүлдем мауыз қалмаймыз. е соларың дұрыс бұл бәлекеттен аулақ жүргендерің жөн аздап сыра ішкеніміз болмаса ішкілікке йір жөн жөн қарақтарым хамит шақпағын ұсынбақ болған Әйел әлгінде Даяша келіп қойған бокалдың тасындағы жатқан сіріңкені алып шырпы жақты да алақанымен қалқалай қолын созып бурыл мұрт ұмсына еңкейіп темекісін тұтатты шырпыны үрлеп өршіріп әйелдің екі қолын күректей алақанымен аялай ұстап қалды құдды бір кексе тартқан әйелдің қолын емес сәл қысса сынып кетер нәзік те асыл дүниені ұстағандай еппен ғана сипалап қояды әйел де елжіреп сала берді әлде баяғы жас кездерінде айтылмай қалған бәлкім айта алмай алған сырларын көңіл түпкірінен қымсына бас көтерді мекен, екен кім білсін Айтеуір, екеуі қасында бөтен адамдар барын ұмытып бір біріне емірене қалыпты шын ғашық дүниеде қосылмайды дейді асан іштей өлең жолдарын есіне алып өзінің де көңілі бір түрлі алабұртып кетті есіне тағы да оралды Нестеп жүрекен, әлгі не істеп жүр екен әлгі неғылған әңгіме сөз өзі лайым өтірік болғай бірақ хамит өтірік айтпаушы еді кім білген адам бұзылайын десе қой жел сөз шығар көре алмаған біреулердің өсегі болар әсілі бірақ көре алмайтындай асып бара жатқан ештеңесі жоқ қарапайым ғана бір тоға қыз емес пе еді бес жыл бірге оқығанда небір жарқылдап күлгенін не ашылып сөйлегенін көрген емес әлдебір тырлсым сырды ішіне бүккен жұмбақ жан секілді еді енді міне баласы бар дейді сәкен ағайдың көңілдесі дейді жоқ әйгүл ондай қыз емес хамидтың қолындағы бокалы түсіп кетуге шақ қалды бұған елжірей қарады асан қызарыңқырап алақанымен маңдайын уқалай берді хамид басын шайқап қойып орнынан көтерілді бұл да жалма жан темекісін қалтасына тыға салып пәк кісіне қол созды ал жақсы онда сау болыңыздар жақсы демалыңыздар сау болыңыздар далаға шыққан соң хамит бұған дүрсе қоя берді әй есің дұрыс па қарадан қарап отырып айгүліңне жындана бастағаннан саумысың өзің асан қапелімде не айтарын білмей қалды анау да тақымдап қояр емес адамды қаралай жерге қараттың ғой құдай біледі әлгі екеуі сені жүрген бір мәжнүн екен ғой деп қалды десе дей берсін мәжнүн боп не істеппін қатырасың есіл дертіңді әйгүл билеп алған ба өзі қойшы енді тықақтамай байқамай айтып қалдым онда тұрған не бар мынауың тегін емес сенің оған іште ғашық болып жүргенін ғой шамасы шіркін мүйістен шыққан бұл таспанды жартылай торылап жүрген үлгерген екен етегі қап қара боп қоюланып күннің батпағанын батпай тұр бірақ айнала әрі шарқ жарайды хамит ренжіме мен қайтайын көбеййік те иә yeah, көбейейік пойызға билет алып бедің, алғанмын е онда асығатын несі бар билетін қалтаңда пойыз қайдаға қашар дейсің қой кешігіп қалармын бірақ сағат уақытым қалды шығарып салайын ба қайтесің әуреленіп ондайды жаратпайтынымды білесің ғой жарайды онда ал жолың болсын раушанға сәлем айт айтпақшы әлгі мәселені қалай шешетін болдық Нен айтасың менің кандидаттығымды бір екі айда тағы келемін сонда қарап шығармыз дайындап қой дайын тұр өзі ал қайыр қош онда сау бол амандықпен жүздесейік Айгүлдің мән жайын біліп қояйын керегі жоқ өзің біл жарайды мен жылжыдым жақсы сау бол тырсылдап жаңбыр жауа бастады асан такси вокзалға бет алды шопыр жігіт бірден дегендей болды не дейсің магнитофон қосайын ба қашақсасы болса қос қазақтың кең тынысы майда қоңыр әні баяу қалықтап салонның ішінде жаймен тарала бастады міне бүгін жағымсыз хабар естіп едің қойныңнан шоқ түскендей тулап шыға келдің неге жоқ олай болмас раушан тұрғанда әйел затынан ешкімге мойын бұрмау мүмкін емес ал айгүл болса жақсы қыздардың бірі немене үйленген адам жақсы қыз атаулыны түгелдей ұмытпау керек пе мұнымыз жалғандық болды ғой кім білген мүмкін сүйген де шығар өзі соны анық ажырата алмай немесе жете алмай мән бермей жүрген болуы мүмкін кейін раушанмен кездескен соң оған деген сүйіспеншілігі басқаның бәрін ұмыттырып жіберген демек мәселе махаббаттың қуатында болғаны ғой сезімің неғұрлым күшті болған сайын әлсіз сезімдер көмексі тартып біртіндеп ұмытылып қалады бірақ олар санаңның мүлдем өшіп кетпейді ғой көкірегіңді жылытып ой санаңның терең бір түпкірінде мәңгі жанып тұра береді мұның өзі білмеуі де мүмкін келдік деді шопыр міне вокзал асан рахметін айтып ақшасын төледі де машинадан түсіп вокзалға қарай беттеді жаңбыр күшійе бастапты өмір ай деп ойлады асан өмір деген қысық қой қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік